бұған уже өлгенде бір 50-60 жыл болды уже бұған. Мен сколько я помню. Сұрамыз, жаңтамыз, қаны. Только обещание, одни обещания, а осында ешқандай болып не жоқ бұлардан пайда. Елді мекен тұрғындары 3 жылдан бері газ таратушы бекетті жаңартып беруді сұранған. Өтініштерін Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының мамандары қабылдап алып, уәде берумен келеді екен. 3 күннен бері көгілдір отынсыз қалғандар көмек сұрап, жауаптылардың аяғынан тік тұрғызды. Көгілдір отынсыз тоңып отырғандарының қатарында осындағы мектеп оқушылары да бар. Жазда істеу керек, мынанда жазда. Былтыр айтты мынаған. Бұл болмайды, бұны тазалау керек. Не, мұны нелерді қарашырсы, кеше аналар тазалды, кеше начальниктері келді. Сендер бір аптаға бұның бәрін істемесеңдер, алмасаңдар, жұмыстан қуамын. Оны жазда қылу керек айтылмайды. Болыстар айтады ғой, қазақша айтамын, жазда, қыстың жұмысын жазда істеу керек. Ескерген ғой мынаны? Пуй, тұсау жері жоқ. Тұрғындардың айқайымен келген Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының өкілдері бұл бекеттің тамыз айында жөнделгендігін және кесте бойынша қарашада қарау керектігін айтып ақталды. Сондай ақ бекетті алмастыруға қаражат қаралмаған дейді. Бірақ көпшіліктің қаһарынан қорықса керек, тозығы жеткен бекетті бүгіннен қалдырмай алмастырып беруге амалсыз көнді. Әрқайсысын ауыстыратын бізде возможно, бомба отқанда жоқ. Бермейді бізге шерпі, новый шерпі берілмей жатыр. Қашқа шерпі ауыстырдыңыздар ма? Биылдыққа әлі ауыстырылған жоқ. Қазір ауыстырып береміз. Қазір міне сағат 3-ке шейін ауыстырып береміз. А дайыны бар ма? Дайыны бар, алып келе жатыр. Нет, на деле, я вам гарантирую. Монополистердің бұл сөзіне бұған дейін әбден алданған тұрғындар сенбеді. Халықтың қалтасын қағудан басқа не білесіздер деген сауалдарын қарша боратты. Ең қымбат газды ақшасын өшерде жинайды Шымкентте. Ең сорақы осы проблема Шымкентте. Ең қымбат ақша қайға кетіп отыр біздің ақша төлеп отқан. Қазір ана Қазтрансгазға звондасаң, анаған сілтейді, анаған сілтейді. Ақшаны жеп отырсыңдар ғой, өкімет беріп отыр. Қоймайсыңдар ма мына бір шерпі? Жоқ дейсің шерпі. Қазірдің өзінде өтірік айтып отырсың. Шерпі қоям дейсің. Өзің айтасың, бірде бір шерпі ауысқан жоқ дейсің. Қайықтан қоясың, ауыспайтын болса. Бір өкініштісі халықтың жан айқайын тыңдауға әкімдіктегілер құлық танытпады. Шенеуніктер төбе көрсетпеген, жиын соңы тағы да уәде берумен аяқталды. Тұтынушылар мен монополистердің тартысы кімнің пайдасына шешілеріне уақыт төреші. Нұрлан Күдерұлы, Дәурен Әбдиев, Асылбек Мақалбаев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.